спортивная 8. Я вас тоже могу снимать. Говорить. Да, спортивная 8. А я не давала разрешения. Мне без разницы, вы клеветуете на меня, то, что я в алкогольном опьянении. Да, дело в том, что я села в такси, указала правильно подъезд. Я не понимаю, в чем ошибка программы, либо приложения. Как, ну, я не могу ответить. Дело в том, что я села в такси, и просто мужчина, он начал такие вещи говорить. Мне даже стыдно сказать. Во-первых, он начал меня оскорблять. Он начал домогаться. Господи, пожалуйста, приедьте. Я сейчас вам скажу. Девушка, вы серьезно? Девушка, вы серьезно? Он домогался, он меня убивал! Помогите! Помогите! Это ужас, просто я пальцем не трогаю женщину. Девушка? Девушка. Блядь, сейчас меня этого не хватит. Девушка. Девушка. Девушка, с вами все хорошо? Девушка. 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 Блядь. Девушка. Девушка. С вами все хорошо? Девушка, блядь. Ёб. Женщина, помогите, вызовите скорую, пожалуйста, кто-нибудь. Ё-моё. Девушка. Ассаламу алейкум, достар, қалайсыздар, қазақша каналы, қош келдіңіздер. Достар, мынау видеоны көріп қалдым, Қостанайда осындай случай болыпты, осындай жағдай болыпты, таксистің, енді мынау водительдің бағына орай, мынау камерасы уақытылы қосқан ғой, телефонның камерасын. Қазіргі заманда осы телефон, камера болмаса, өте қиын болайын деп тұр. Не болып кетті, қазір осы камера болмағанда осы таксист бауырымыз как минимум 10 жылға кететін еді деп өзім ойлаймын. Енді қазір өздеріңіз көрдіңіздер, мынау қызды өтірік мені зорлады деп, зорлап жатыр, қылқындырып жатыр деп өтірік ақпарат берген үшін бұл кісіге, әйел кісіге 107 мың теңге штраф айыппұл салыныпты. Енді негізі бұл өте аз, мен өзім ойлаймын да, себебі қазір сол машинада телефонды уақытылы қоспағанда ар жақта шынымен ойлайтын еді, шынымен водитель тиісіп жатыр деп. Сол үшін достар, мынау қазір камераларды көрсетем, салонға обязательно камера қойыңыздар. И то таксистерге тисе беріп бітті ғой, но пассажирлар уже басыңа шығып, короче, қалағанын істеп отыр. Мен айта алмаймын. Мына видеоны көрдіңіздер, өздеріңіз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Сосын мен сіздерге мына камераны көрсетейін. Мынаны қараңыздар, салонды камераны алады, салон алады. Мынау енді антирадар, анау мынау барлық. Мынау салонды алады. Не бары 23 мың ба, 24 мың теңге тұрады. Ішінде флешка салып қоясыз, 32-лік, 64-лік. Одан кейін жүре бересіз, телефонға жалға баласыз, дауысты да жазады, видеоны да түсіреді. Керек кезінде телефонға қосып, керек видеоларды алып аласыздар. Достар, өздеріңізге абайлаңыздар. Камераларды өз уақытында қосып, менде телефонда ойыңызға келмейді ғой мынандай жасайды деп. Сол үшін уақытылы қосыңыздар. Мынандай камера алып қойыңыздар, не бәрі 25 мың теңге ғана тұрады. Ол өмірлеріңізді біраз сақтап қалады осындай камералар. Сол үшін мынандай камера алмасаңыздар болмайды. Қазіргі таңда біреу ақшам жоғалтып алып, телефон қалып кетті, бермей жатыр, ұрлап кетті, ішінде ақша бар еді деген адамдар толып жатыр. Одан кейін мынандай пассажирлер маған тиісті. Мен әңгімені бастаған жоқпын, өзі бастады деген сияқты.
білмеймін, бұл адамның ойы не болды, бірақ жақсы бітпепті, штраф төлепті, жақсы оның барлығы, біраз адамға бұл сабақ болады деп ойлаймын. Сол үшін өздеріңізді асыраңыздар, достар, алданып қалмаңыздар. Камераларыңыз болмаса, қатты қиын. 25 мың теңге ғана тұрады, 70 май деген камера, енді басқа да камералар көп қой, бірақ енді өзімде арзандау, жақсы алады, дауысты да жазады, барлығын істейді. Осындай ақшаларыңыз болса, конечно, жақсысын алған дұрыс, болмаса осындай 25 мың теңге алып тағып алыңыздар, өздеріңізді асыраңыздар, достар. Ал достар, мына каналға тіркелмеген болсаңыздар, обязательно тіркеліп, қолдап, лайктарыңызды басып, комментарияларыңызды жазып қолдап кетіңіздер. Иншалла, келесі видеоларда және Астананың көшелерінде кездескенше сау аман болыңыздар.